Құрметті көрермендер, арайлы таң бағдарламасын одан әрі жалғастырамыз. Студиямыздың қонағы мемлекеттік академиялық симфониялық оркестрінің және Нұрғиса Тілендиев атындағы фольклорлы этнографиялық отырар сазы оркестрінің дирижері Мүсілім Әмзе. Қош келдіңіз аға. Мүсілім аға, жалпы осы дирижерлық қызметке келуіңіз туралы әңгімемізді бастайықшы. Сіз жалпы бала күніңізден музыкант болдыңыз. Музыкаға бала күніңізден келдіңіз, иә? Бірақ осы дирижерлық мамандыққа келгеніңізге 7-8 жылдың жүзі болған екен. Осы қарапайым музыкант бола жүріп, сізді осы мамандыққа ойыстырған қандай сенім, қандай күш болды? Үлкен өнер ұжымдарында, өнер ошақтарында қызмет жасадық. Оның ішінде оркестр, қазақ оркестрінде де, симфониялық оркестрде де қызмет жасадық. Одан опера, балет театрында бірнеше жыл жұмыс жасадым оркестрде. Сол оркестрде жұмыс істеп жүрген кезде бірнеше дирижермен жұмыс істеудің сәті түседі. Бірнеше әртүрлі дирижерді көресің, түрлі шеберлігін көресің. Кімдер олар? Көп. Мысалға, қазақ оркестрінде Айтқали Жайым, Фуат Мансұров ағамыз. Одан кейін өзіміздегі үлкен кісілер. Және опера театрында жүрген кезде бірнеше шет жерден шақырған үлкен білікті мамандар болды, дирижерлер. Солардың қол астында жұмыс істедік. Және әрқайсысының жұмыс тәсілін көре отырып, шеберліктерін көріп, бір-бірінен айырмашылығы өте үлкен. Және музыканы түсіндіруінде бір ерекшеліктер болды. Солардың бәріне осы ойнағаннан көбірек зерттедім десем болады. Жасымыз 30-ға таяған кезде соны консерваторияға қайта оқуға тапсырдық. Енді бүгінде ол оқу орнын бітіріп, магистратурасында аяқтап жұмыс жасап жатырмыз дирижер ретінде. Жақсы. Ал енді Мүсілім аға, дирижер тек таяқшасымен, қолдарымен ғана жұмыс істеп емес, сонымен қатар эмоциямен де коллективті басқарады ғой. Мысалы, сіз арт қарап тұрғаныңызбен оркестрге дұрыс ілесе алмай отырған өзіңіздің музыканттарыңызды өзіңіздің көзқарасыңызбен жазалап алатын шығарсыз. Сондай бір қызықты оқиғалар болды ма? Енді жұмыс барысында болған нәрселерді сонда керемет болып тұрған концерттің үстінде бір сондай шыға қоймайды. Ол көңілден бір шықпай қалатын кез болады. Немесе, сен күткен нәрседен өте жоғары, мысалы, шабытпен ойнайтын кездерде болады. Оған міндетті түрде көрерменнің қошеметі де әсер етеді. Я бір нөмірден кейін келесі нөмірге осы үлкен жаңағы жұрттың ықыласымен жетіп атады, соның бәрі әсер етеді. Ал енді ондай жағдайлар болған кезде аса бір жазалап жатпайсыз енді. Үлкен музыканта бұның бәрі. Ал тек әдейі жасалмаса болды ғой. Кейде ойлаймын, осы тірідей сахнада ойнап отқаның белгісі ретінде анда-санда осы қателесіп қойғанда дұрыс шығар деді. Өйткені запись дейтін нәрсе бар, жазба. Радионың ішіне кіріп тікелей жазасыз да. Және сахнада тірідей сол кездегі көңіл күймен, сол кездегі оймен ойнайтын. Оның айырмашылығы болу керек деп ойлаймын. Сіз үшін мінсіз оркестр деген не? Кәсіби дирижер ма, жоқ әлде шебер орындаушылар ма? Мінсіз оркестр деген енді таза мінсіз деп айта алмаспын, бірақ шеберлігі өте жоғары, кәсіби деңгейі өте жоғары оркестрлер болады. Олар бір-біріне сай болады әрине. Дирижер да өте үлкен маман болады, тәжірибелі маман болады. Оркестрге де, ондай оркестрге де тек қана шеберлігі мықты, әбден танылған, ысылған, жер-жерден жинап, олардың бүкіл қаражатын бәрін мойнына көтеріп жинайтын оркестрлер болады. Ондай оркестрлердің бүкіл материалдық жағдайы шешілген, финансық жағдайы шешілген және репертуар жағынан шешілген оркестрлердің деңгейі өте жоғары болады. Ондай оркестрде жұмыс істеуге ол барлық музыканттар да, барлық дирижерлер де арманы бар деп ойлаймын. Ал біздің елде сол жақ қалай шешілген? Біздің елде ол басқаша. Біздің елде бекітілген жүйе бойынша төленеді. Ал енді жекелей контракты тек қана осы шеттен келетін музыканттармен, әншілермен, дирижерлармен ғана бекітеді. Енді осы оркестрдің дирижерімен қоса хордың да дирижері болады, иә? Екеуінің айырмашылығы неде? Егер осы істі сізге сеніп тапсыратын болса, алып кете алар ме едіңіз? Орысша дирижер деп айтады, французша да дириже, немесе диригент деп айтады. Бәрі бір сөзге түбі мағынасын алып келген кезде басқару дейтін сөзге алып келеді. Музыканың толқынын бағыттап отыру, басқару деген сөз. Ал ол музыка, хордың орындауындағы музыка бола ма, жоқ әлде үрмелі аспаптардан бола ма, жоқ қазақ музыкасынан бола, немесе кішкене ғана ансамбльдің орындауында бола ма, оны басқару керексіз. Оны басқару үшін білуіңіз керексіз. Тек қана атауында ғана өзгеріс болады.
хормен жұмыс жасайтын хордың жетекшісін хормейстер деп айтады. Мынау хордың шебері деген сөз ғой, басқарушы. Ал дирижер міндетті түрде ол барлық саламен басқара алу керек. Мұның бәрі үлкен бір енді жанр, оның бәрін басқару керек. Сонда сіз хорды онша басқара алмаушы едім, немесе хордың айтып тұрған түсінбеймін десеңіз, онда сіз ол жерге шығуға құқыңыз жоқ. Ал сіз білуіңіз керексіз ғой. Хор ол адамның дауысы, хордың шығармашылығы, хордың репертуары деген. Оның бәрі міндетті түрде білу керек. Онымен дирижерлап жүрміз. Шүкір дейік, біздің елімізде музыканттар баршылық жоқ емес. Бірақ енді осы нақты дирижерлық мамандыққа келетін адамдардың саны оншалықты көп емес. Бұл неден деп ойлайсыз? Кейін жұмыс таба алмаймын деген күдік басым ба? Жоқ, мұнда былай қарау керек. Әр мамандықтың өзінің белгілі бір ерекшеліктері болады. Мысалға, консерваторияны домбыра мамандығынан немесе скрипка мамандығынан бірнеше маман бітіреді. Музыка мектептерде солай. Мысалы, 10 бітірсін, 15 бітірсін, солардың бәрі консерваторияға тапсырады, консерваторияда соншадан бітіріп шығады. Хор бөлімінде де өте көп бітіреді, салыстырмалы түрде басқа мамандықтармен. Ал дирижер мамандығы бойынша бірде екілі ғана адам бітіреді жылына. Онда да кейде болады, кейде болмай қалады деген сияқты. Талап, бір жағынан талап жоғары. Оның үстіне жауапкершілігі де басым. Одан бөлек ол дирижерлік мамандыққа келгенге дейін адам бір аспапты өте жете меңгеру керек. Одан бөлек теориялық білім және музыка әдебиет тарихы дейді. Композициядан хабар болу керек, адам аспаптанудан хабар болу керек. Жалпы қойылатын талап өте жоғары болады, мүмкін содан шығар деп те ойлаймын. Екінші жағынан жұмысқа тұру ол да бар мәселе. Өйткені бір оркестрде дирижерге арналған орын біреу болса, екеу болса, оркестрдің құрамында 70-80-90-ға шейін адам болады. Мүмкін ол да болуы мүмкін. Енді түрлі-түрлі жағдай болады. Екінші жағынан дирижер қып шығаратын бір ішкі талпыныс дейді. Иә, бала кезден соған әбден мақсат қылып машықтанып келе жатқан кісілер болады. Мүмкін сол да әсер ететін шығар. Дұрыс айтасыз. Енді біз шетелдік оркестрлерді қарап отырсақ, ондағы ойнап отырған музыканттар арқаланып, ойына күлімдеп, жарқылдап отырады. Ал біздегі оркестрдің құрамындағы адамдар бұл керісінше. Көбінесе ұнжырғалар түсіп отырады, көңілсіз, немесе біреу зорлап әкеп отырғызып қойғандай. Мұның бәрі неден деп ойлайсыз? Басты себебі енді дирижердің жұмыс істеу тәсіліне байланысты. Егер біріншіден тарихи музыка болса, өте күрделі күйлер болатын болса, оның айтар ойы мысалға тереңірек болатын болса, ол шығарманы ойнап отқанда мейлі батыста болсын, мейлі біздің елде болсын, музыканттар енді күліп жымиып отыра алмайды. Егер әрине жұмыс істеу тәсілі мысалға диктаторлық жағдайда болатын болсаң, ойнасаң да ойнайсың, ойнамасаң да ойнайсың, сен түсіндің ба, мен саған не айтып жатырмын деген сияқты өте бір міндеттеп қоятын болса, әрине музыкантта кішкене қысылып отырады. Ал егер жеңіл, сен менімен бірдей музыкантсың, екеуміз бірігіп осы халыққа осы музыканы жеткізуіміз керек, сондықтан сен де маған көмектесу керексің, мен де саған көмектесуім керек деп бір бірін үнсіз түсінетін, иә, көзбен түсінетін жағдай болатын болса, ол жеңіл өтеді. Дирижерге байланысты деп ойлаймын. Арада бір әдемі шығармашылық үйлесімділік болу керек қой. Ол міндетті түрде. Үйлесім болмаса түсінік те болмайды. Мүсілім аға, сіз бүгінде бірнеше оркестрде қызмет етеді екенсіз. Бұл мамандықты шексіз сүю ме, әлде материалдық қажеттіліктен туған құрбандық па? Жұмыстың сапасына әсер етеді ғой бәрібір де. Жұмыстың сапасына әсер етеді. Енді дәл қазір менің жағдайымда аса бір жұмысыма осы шексіз махаббат демей ақ қояйын. Алғашқы студент кезімізде бастаған бірінші жұмысымыз дирижер ретінде. Ол осы балалар оркестрі еді. Балалармен өте жақсы тіл табысып кеттік. Олардың енді үлкен оркестрден ойынында бір ерекшелік болады. Олар таза, шын көңілмен беріліп ойнайды. Сол оркестрмен жалғастырып келе жатырмыз. Екінші осы Чайковский атындағы Алматы музыкалық колледжіне осы оркестрді басқару ұсынысы түскен кезде сондай басқа да дирижерлар болды мысалға. Жұрттан естіген шығар дегенде келіп қызмет ұсынғанда мен енді жоқ деп айта алмадым бір жағынан. Екінші мәселесі қажеттіліктен деп те айта аламын. Өйткені мен өзіме қызық әр бағытта жұмыс істеймін. Иә, дұрыс айтасыз. Өйткені мүлдем басқа аспаптар, мүлдем басқа үндестік, мүлдем басқа оркестр. Балалармен жұмыс істеу өзі мысалға қызық. Бір күннің ішінде бірнеше оркестрге кіріп шығу деген сонда шығармашылық
Шығармашылық дамудың бір түрі дейсіз ғой. Иә, жақсы. Енді шығармашылық адамы ретінде әлемнің қай театрларында жұмыс істегіңіз келеді? Таза кәсіби тұрғыдан келетін болсақ, дирижер ретінде әлемнің кез келген атақты үлкен театрлары мен үлкен оркестрінде жұмыс істегім келеді. Ол менің ғана емес, бүкіл музыканттардың, бүкіл дирижерлардың арманы. Үлкен жетістікке жетіп, сол оркестрге жұмыс істейтіндей деңгейге жете алсақ, олардан жаңа шақырту түсетіндей, немесе басқаша бір жағдаймен концерт беру нәсіп болып жатса, онда кез келген музыканттың бақыты деп ойлаймын. Енді өзіңіздің жеке сахналап, оркестрге ойнатқыңыз келіп жүрген, немесе әлі де бір дайын болмай жүрген дүниеңіз бар ма? Қазірше тап болса, аттарын атап былай деп айта алмаймын, бірақ негізінде жаныма жақын осы күй тақырыбы. Қазақтың әндері мен күйлерінен тақырыбын алған үлкен сүйікті шығармалар болса, мейлі симфониялық оркестрге, мейлі операға, опера жазылған болса, оны сахналау ойымда бар. Және соңғы кезде жазып жүрген, осы оркестр бағытында жазып жүрген композиторлардың шығармаларын мен танысу, олар не жазып жатыр екен, немен тыныстап жатыр екен, оны білу маған мысалға бір өзіме де қызық. Алдағы концерттерімнің бір шамасын соған арнайтын сияқты болып көрінеді. Қазір енді алдағы жоспардың осы біразы Қазақ хандығының 550 жылдығына байланысты концерттермен өтетін сияқты. Әлі нақты жоспарланған жоқ па? Күндері белгіленген жоқ, бірақ 2-3 концерт әр коллективпен тұр. Дайындық жүріп жатыр ғой. Жақсы, рахмет сізге. Сізге де рахмет үлкен. Осы ұлттық өнерімізді дамыту жолындағы ісіңіз тек қана сәтті болсын, творчествалық шабыт тілейміз, деніңіз сау болсын. Рахмет. Сау болыңыз. Ал құрметті көрермендер, арнамыздан алыстамаңыздар, біз бағдарламамызды одан әрі жалғастырамыз.